Ассалаумағалейкум, достар! Марков ТВ каналына қош келдіңіздер. Лайк басып және каналға тіркеліп отырайық. Бүгін біз қалай тегін интернет жасауды үйретеміз. Ол үшін сіздерге SkyVPN программасы керек. Мына осы программа керек сіздерге. Бұл программаны Google'дан жазасыздар, Play Market просто обновлениесі. Ол обновлениесі платный болады, платныйдан жазбайсыздар. Google'ға кіріп SkyVPN деп жазсаңыздар, ол тура осы шығады. Ал Play Market'тегісі ол платный. Ол кейде істейді, кейде істемей қалады. Ал мынау істеп тұра береді. Ал сіздерге оны қалай істейтінін көрсетейін. Кешіріңіздер. Бірінші ол любой сим картаға істейді, любойына істей береді. Мысалы, мен қазір Теле2-мен отырмын. Басында ол не болады, міне мына жерден қалай мегабайттар алуға болады, соның бәрін көрсетеді. Міне, көрдіңіздер ғой. Достарыңыз шақырсаңыздар 1024 1 гигабайт береді ғой. Көрдіңіздер. Ал енді оны басында жасап алған кезде бір интернеті бар, бір мегабайт интернет болса да осыны істеп алу керек. Қараңыздар, мынау премиум және байт деп тұр. Соған басикке қоясыздар. Басик ол тегін да, ал премиум ол кейде істейді, кейде істемейді, сондай. Ал премиум таңдаған кезде Германия немесе Индияны таңдайсыздар, бірақ көбінесе Индияны таңдайсыздар. Мен сіздерге бірінші көрсетіп жіберейін. Немеге істей ма, істемей ма? ВК-ға көрейік. ВК-ға кірейік, міне. Көрдіңіздер ғой, обновление болып жатыр, соединение істемейді. Көрдіңіздер ғой. Ал YouTube-қа кіріп көрейік. Мен жаңа YouTube-қа кіріп шықтым, бірақ ол істеп тұруы да мүмкін. Көрдіңіздер ғой, істемейді, повторить. Істемейді, көрдіңіздер ғой. Менде мегабайт та жоқ. Енді премиумға кіресіздер де, Индияны таңдайсыздар. Ал егер басикке қойсаңыздар, ол басикке қойсаңыздар, ол только немене, UFC-де ғана, United States-те ғана істейді. Оның өзі кішкене нормально істейді. Бірақ кейде загрузкасы болып қалады. Сондықтан мына жерде премиумға қойып, Индияны қоясыздар да, подключить етесіздер. Міне сол кезде мына жерде интернеттің қасынан кілт шығады. Сол кілтті алып, кілт шыққан кезде вообще бұл приложение бүйтіп өшіріп немесе ұстамайсыздар, осында қойып қоясыздар да. Ал енді Play Marketке көрейік. Ой, кешіріңіздер, YouTube-қа көрейік. Міне, көрдіңіздер ғой? Қалай істеп тұр. Міне. Міне. Көрдіңіздер ме? Бәрі істеп тұр. Міне. Ал достар, сіздерге көп рахмет. Марков ТВ каналына тіркеле отырып және лайк баса отырыңыздар. Бәрілеріңізге қош сау болыңыздар.